Мықты кино түсіру үшін мықты актерлардың қажеті жоқ. Мықты кино түсіру үшін мықты бір спонсор керек. Сонымен мықты бір киностудия, мықты бір кино түсірілуде. Так, неге ештеңе дайын емес? Қайда? Қайда механиктер, световиктер қайда? Операторлар қайда? Ассистент! Қайда массовка? Дайындап жатырмыз, қазір 1 минут. Айқайлама маған! Мен айқайлаған жоқпын ғой ешкімге. Жап аузыңды! Енді жауап беру үшін ауыз аш. Айқайлама! Мақұл. Өзің мал. Осы біздің режиссер мен спонсоршы екеуі өлтіретін болды. Құрметті көрермендер, мен шыққан себебімше сіздерден бір көмек сұрайын деп шықтым. Біз кино түсіріп жатқанымызға 15 жыл болды, әлі бітіре алмай жатырмыз. Ең соңғы оңай жеріне келген кезде тоқтатты қалды, білмеймін не болған. Көмектесіп беріңіздерші, өтінішімен өлсін демесеңіздер. Сіздердің істейтін нәрселеріңіз өте оңай. Мысалға мен қазір жаңбыр деген кезде барлығымыз бірдей шапалақ ұрсақ болды. Кән бір тексеріп көрейікші. Жаңбыр. О, міне әдемі. Енді жаңбырдан кейін мен жылқылар деймін. Сол кезде аяқпен қаттырек естілетіндей болсын, е? Кән жылқылар. Жерде палас бар ғой. Ол да болады, жарайды. Енді бізге бір қыз керек. Аққудың рөлін дейтін қыз керек, бірақ қыз сахнаға шықпайды. Орнынан тұрса болды. Бар ма бір қыз? О, міне, сіз тұра беріңіз. Қазір былай істейміз. Режиссер мен спонсор шыққан кезде тұра беріңіз орныңызда. Жаңбыр деймін, сол кезде шапалақ кетеді, одан кейін жылқылар кетеді, одан кейін аққу деген кезде орныңыздан тұрасыз да, бірден аққудың дауысын саласыз. Аққудың дауысын салыңызшы. Ау? Мылқау аққу да? Жарайды, онда былай істеңіз. Отырыңыз да, қасыңыздағы ағалардан, әпкелерден сұрап отырыңыз, аққу қандай дауыс шығаруы мүмкін. Бірақ міндетті түрде аққудың дауысын салуыңыз керек, қарындас, жарай ма? Енді бізге бір жігіт керек. Аңшының рөлін ойнайтын жігіт керек. Ол жігітті сахнаға шықпайды, орнынан тұрса болды. Бар ма бір жігіт? О, міне бір жігіт. Сіз былай істейсіз қазір. Жаңбыр, жылқылар, одан кейін аққу деген кезде аққу тұрып дауысын салады. Одан кейін сіз аңшы деген кезде тұрасыз да бірден аққуды атасыз. Атыңыз шыған. Сіздің мылтығыңыз беззвучный ма? Дауысын шығарып атсаңшы. Пақ деңші, ана жақтағыларды естісін. Шамамен енді бір 10-15 аққу ұшып баратса, пақты біреуіне тигізсеңіз, қалған жүрек жарылып өледі ғой. Керемет. Отыра тұрыңыз, пока, отыра беріңіз. Енді осының бәрін құрметті көрермендер, қазір режиссер мен спонсор шыққан кезде жаңбыр, жылқылар, одан кейін аққу тұрып дауысын саласыз. Қарындас ұмытып қалдым ақ деген. Одан кейін аңшы, барлығын осының бәрін дұрыстап сіз. Ана жерде не отқан білесің ба сен? Не болып отыр? Спонсор келді, қырып жатыр бәрімізді. Неменеге қырып? Дайындап қойдық қой бәрін. Соға бөлінген ақша қайда дейді, жеп қойғасыңдар дейді. Қанша ақша бөлінген? Жоқ деп жатыр. Қайда массовкаң қайда? Массовка міне дайын тұр ғой, бәрі дайындап қойдық қой. Не болды? 15 жыл болды ғой кино түсіргендеріңе сендердің. Жауап бер. Ұятсыздар, бетін табақтай болып алды. Ақшаны бөліп жатырмыз. Дым көрмегенде жеп жатсыңдар. Айлық аматы қой 15 жылдан бері. Оны кім жеп жатыр саған? Табақ бет. Анау сопақ бет жеп жатыр. Ей! Кәні, спонсор мырза, мен күніге ақша бөлеміз. Жаңбырға ақша бөлеміз. Пажарный, қанша пажарный? Рахмет. Ат дедіңдер атқа, живой аққу дедіңдер аққуға. Артистерге ақша бөліп жатырмыз, кәні. Дайындай берім. Табақ бет, кәні. Айқайлай бермесеңіз, дайындап қойдық қой бәрін. Кәні. Міне қараңыз, жаңбыр. Өкше туысқандарыңды отырғызып қойып, ақшаны жеп атсың ғой, Құдайға шүкір. жалмауыз. Жылқыларды көрсейін ба? Кәні жылқылар. Жылқылар. Өкше нәски киіп алған сиырлар қашып баратқан мына. енді Ақшаны аз бөліп қойдыңыздар ғой. Аққуған, живой аққуған. Аққу. Қақ дейді. Қарға мен бұдан да сырылған аққу ғой бұл. Беттерің табақтай болып қара. Аққу деп, живой аққу деп. Аққу ғой енді? Аңшы ғана, аңшы. Аңшы. Я! Аққу мен аңшыға шапалақ ұрып қояқшы. Аққу. Керемет актерлар. Аңшы менің інім ғой, туған. Отырсың. Ей, сопақ бет. Бүгінен бастап кино түсірмейсіңдер. Бүгінен бастап мына дәріге реклама жасайсыңдар. Мына бас аурудың дәрісі Жапониямен бірлесіп жасап жатырмыз. Кімнің басы ауырады, мынаны ішеді, бірденен қояды. Основном бас ауруларға керек. Тағы 15 жыл түсіріп жүрмеңдер рекламаны. Ертең телевидениеден кету керек.
жалпы бұның хронометражы қанша секунд болды? 30 секунд болу керек. 30 секунд болса, жарты сағатта шақ-шақ түсіріп тастаймыз ғой. Жарты сағатта келем, жарты сағатта дайын болмаса, табақ бетің табақтай болып жей бересің. Бетім заводской мен. Құдайдан қорқса, жарты сағаттан кейін келем, дайын болсын, Собақ бет. Табақ беттің. Собақ бет деген қатты айтқаншы, жаман естілі деген. Жарты сағаттан келем, дайын болсын. Ақша бөлінсе болды. Беттер табақтай болып, жалмауыздар десе, жей бере. Құдайдан қорсаң да ше, айуан, жалмауыздар. Бетінің бәрі мұрт басып кетсе, ұрза болатын. Нең бар, ақша беріп атқан адам ғой. Кән ақшаны сендер жеп атсыңдар ғой, бір айлығымен. Отыр. Айлығымен жоқсын бәрін біз естейміз. Так, отыр. Не болды ана кино бітшін шығарып? Бекерге бір ақуды аттықта кетті қал. Обал болды. Сен оны қоя берші, 15 жылдық еңбек зая кетті, зая. И так зая. Жапонияда шығарылған деді ма? Мына бас аурудың дәрісі деді ма? Атын қараса. Атын қарам. Дисперезицитрелакс. Айналайын, мына дәрін аптекадан сұрағанша өле саған оңай ғой. Немене білем, но? Осы ойланбайды осылар дәрі шығаратын кезде, я? Енді бұны Жапонияда шығарған ғой бұны. Жапонияда ол жерде оңай. Келеді, олар дисперезицитрелакс дейсілат. Оларды не ол, жапон шоғы. Так, давай, все, көп сөйлей берме. Реклама болса, реклама. Бізге не ақша бөліп жатыр, түсірсек болды емес па, главное, болды ғой. Ол телевидение кете береді ғой, давай. Так, былай қыламыз. Не ғой? Бас аурудың дәрісі деді ма? Онда бірінші, сценарий жазғанда бізде актер бар ма түсетін? Актерді былай істейді. Мысалға, киноны түсірмейтін болды, дұрыс па? Бітісін шығарды. Ақыр кино түсірмейміз, сол киноға түсейінші деп күндіге келе беретін ана бір актер бар еді ғой. Нұрекең бет, кім еді аты? Соны түсіре салмаймыз ба? Ол стажы бар ма, вообще киноға түскен? Киноға түскен ол, ана қазақ фильм түсірген Шал деген киноны көргенсіз ба? Сол Шалда малдың рөлін ойнаған. Қай малдың рөлін ойнаған? Анау киноның басында қасқыр бір қойды жеп отырып қоймай ма? Сол қойды ойнаған ғой сол. Шығады жеп отырып қойды болды кетті. Вообще қысқа рөл ойнаған ба? Қысқа болған ғой. Ну ладно, давай, өмір жасы ұзақ болсын, главное бізге. Осы жерде ма ол? Ол осы жерде азанда келіп алған ғой. Так, давай, онда мынау 30 секундық, всего лишь 30 секундық ролик. Анау неде кино көрсетіп жатқан кезде, қызық жеріне келген кезде, тарс отбасымен бірге көрейік қой. Ол реклама емес ол. Ол телеканалдың өзінің жаңағы несі, перебивка сияқты нәрсесі ол. Жаман арам екенші, мені реклама деп алда жіберді ғой олар. Все, болды. Сен оқымағасын, қайдан білесің. Давай, мына лекарствоның, дәрінің рекламасын жазайық. Так, біздің сценарий қалай болады? Қалай болады? Біздің рекламамыз, біздің жарнамамыз өзге жарнамалардан өзгеше болу керек. Так, біздің актер шығады. Актер шыққаннан кейін басынан ауыр темірмен ұрамыз. Ол оған көне ма? Енді ақша берсек, любой актер көнеді қазір. $500 берші, любой актер. $500? Я, конечно. Бұл бас аурудың дәрісі, сондықтан басынан ұрамыз. Образға кіру үшін. Басынан ұрғаннан кейін баяу керемет ән қосылады. Отбасымен бірге көрейік. Сен үніңді өшірші. Пожалуйста, үніңді өшірші. Біздің реклама бөлек. Бас аурудың рекламасы. Жақсы болсын деп жатырмын да? Актердің басынан ұрамыз. Баяу керемет әдемі музыка қосылады. И сол музыканың астынан мынандай сөздер кетеді. Жаз. Егер біреу басыңыздан ұрса. Егер біреу басыңыздан ұрса. Өтір. Өтір. Өтір деген жазылмайды. Өтір деген былай жазылады. Ой, битесін болды ма не? Бола ма олай? Содан басыңыз қатты ауырса. Содан басыңыз қатты ауырса. Точка. Тачика. Точка. Тачика. Мақұл, тачика. Онда ойланбастан. Дисперезицитрелаксты қолданыңыз. Жазамаймау деп ойлаймын осыны. Жарайды, қолданыңыз дей сал, бұны оқи салады. Қолданыңыз, Сонда сізде барлығы Манауски болады. Барлығы Манауски. Манауски деген жазбайық, мынаны сүйретін саласаш. Жазған оңай емес бұл. Так, все, болды, сөйлей берме. Все, жаздың ба? Давай, шақыр, актер шақыр. Бізде уақыт жоқ. Бізге жарты сағат берілді, давай. Отыр, ғана слушай. Нұреке, келіңізші. Міне.
Брэд Питт. Киноға түсетін болдым ба мен? Кімді ойнаймын мен? Наурызбай Батыр, Қабанбай Батыр, Бөгенбай Батыр. Айран ғой. Кімді ойнаймын мен? Мынау ма біздің Брэд Питт? Иә, мен. Так, мен кешірім сұрайын, әрине. Сіз ешқандай да батырдың рөлін ойнамайсыз. Кімді ойнаймын мен? Сіз алкаштың рөлін ойнайсыз. Құрып кетері, мен өз-өзімді ойнамаймын мен. Не, сізге $500 береміз. Еркекше ма? Еркекше. Парукам ғой, а? Парукам, $500. Не істеуім керек мен? 30 секунд сөз кетесіз, болды. Айран ғой. Так, алып келіңіз. Мынау диспирезицитрелакс деген бас аурудың дәрісі. Всё. Осының жарнамалық ролигін түсіремін. Сөздерің қандай? Так, сөздеріңіз мынау. Егер біреу басыңыздан ұрса, одан қатта ұрса, ода ойланбастан, бәрі мынау өске болады. Так, үшін біздің жарнамалық ролик басында сіздің басыңыздан мына темірмен ұрамыз. Осы темірмен ұрамыз. Бұл образға кіру үшін. Ормай-ақ қойса болмай ма? Жоқ, болмайды. Ол образға, бұл бас аурудың дәрісі. Сіздің міндетті түрде басыңыз ауыру керек. Біз сізге скидка жасап жатырмыз. Сізге оңай болсын деп жатырмыз. $500 үшін Жампида. Дайынмын. Дайынсыз ғой? Дайынмын. Так, все, онда былай қылайық. Бірінші операторы Сергей, Андрей, пока не снимаем, мен бірінші көріп алайын, вообще удар қалай тиетінін. Анау темір ма? Так, давайте, бастан қалай тиетінін мен бірінші көріп алайын, содан кейін бастаймыз. Пока не снимаем, это репетиция. Так, давайте. Дайынсыз ғой, актер, ассистент. 1, 2, 3. Керемет! Тамаша! Не деген удар! Вот, біздің жарнамалық роликтің бұндай удар. Так, не, актер, сіз мен түсінбедім, әкеңіздің үйінде жатсыз ба? Мына удардан кейін кімнің үйінде жатса да бәрібір сияқты өз айналайын. Мен кешірім сұрайын, бірақ... Жайрақ ұрса болмай ма? Жоқ, болмайды, бұл образға. Сізге, чтоб мынау басыңыз ауырып, мынау реклама керемет шығу үшін, сіз соны түсініңіз. Мына бас аурудың дәрісі ма? Бас аурудың дәрісі. 5-1-2 үшіне. Я, как раз я. Все, бұл қымбат дәрі көп ішпеңіз. Так, все. Былай, керемет, удар керемет. Арғарап жалғастырамыз. Дайынсыз ғой? Сөздеріңіз бір көріп алыңыз. Егер бір басыңыздан ұрса. Так, оператор дайын ба? Музыка қою дайындайық. Все, операторы, снимаем, съемки начинаются. Диспирезицитрелакс, бас аурудың дәрісі, рекламный ролик. 1, 2, 3, мотор. Так, стоп. Стоп, операторы. Так, сіз не істеп жатсыз? Енді бұғып атырым ғой, ұрайын деп атыр ғой енді. Нұреке, сіз бұқпайсыз. В общем, құламайын. Құламайсыз. Бұқпайын. Бұқпайсыз, сосын басыңыздан ұру керек. Все. Біздің рекламный жарнамалық ролик солай басталу керек. Тағы 1-2 ішсем бола ма? Тағы 1-2 ішіп алыңыз, я, әрине. Қорқып атырым жаман бол. Бұл, я, съемкаға арналған нәрсе. Так, все. Дайынсыз ғой? Актер дайын бар. $500. Ассистент дайын бар. Все, операторы, снимаем, съемки начинаются. 1, 2, 3, мотор. Стоп! Стоп! Жоқ, сіз не істеп жатсыз? Енді мен енді біреу ұрып атқан екенде жауап қайтармаймын мені. Қорқаған емеспін ғой мені, чорт емеспін ғой мені. Бүреке, бұл жерде дело принципа емес, бұл жерде киностудия, бізде ролик түсіріп жатырмыз, қалай түсінбейсіз? Сіз оған жауап қайтармайсыз. В общем, құламайын. Құламайсыз. Бұқпайын. Бұқпайсыз. Жауап қайтармайын. Жоқ, ол сізді ұрады, сіз оны ұрмайсыз. Сөйтіп айтса, сразу чорттың рөлінен есінде. Қаяқтан білейін. Оның жұмысы сізді ұру, ол сізді қатты ұрған сайын оның айлығы өсе береді. Все. Ойбай, ішім. Что-то ішім не то болып баратыршы. Ордыңнан тұр, все. Аға маркада кестайрада өтсің ма? Алғаш. Сенің ағаң бірінші армияға барамасын. Так, все, давайте. Ордынан тұр. Все, бізде уақыт жоқ. Қазір спонсор келеді, бәріміз тексереді, бітшіміз жарар. Ассистент, давай. Актер дайын ба? Актер дайын, айран. Ассистент дайын ба? Серега, Андрей, снимаем, все. 1, 2, 3, мотор! Егер біреу басыңыздан қатты ұрса, одан басыңыз қатты ауырса, онда ойланбастан диспирезицитрелакс. Стоп! Нұреке, мен кешірім сұрайын. Я түсінем, өте қиын сөз, бірақ диспирезицитрелакс. Айран. Жаттаваңыз? Айран, бол, жаттаваң. Диспирезицитрелакс. Так, операторы, все, заново, давайте. Следующий дубль. Все.
Bir, iki, üç, motor. Егер біреу басыңыздан қаттырса, Так, образ. одан басыңыз қатты ауырса, онда ойланбастан тиіс береді, туй! Мынадан жеңілірек дәрі жоқ па? Аналдин, парацетамол, цитрамон деген жеңілірек дәрі жоқ па? Не деген қиынат, не деген қиынат? Несі қиын не? Саған оңай болсын деп үлкен әріппен жазып қойған ғой мына жерде. Осында оқу қиын ба саған? Оқысай онда! Оқи салмайсың ба? Оқысай! Диспозиция. Оқи салмадың ба? Өзіңнің рөлің өзің оқы. Алғаш. Махал! Все, болды, тыныш. Өзің сағал! Ей, все, тыныш. Так, давайте, все. Басынан бастап, давайте, жұмысты айқайға айналдырмайық. Ойбай, ішім, әжетханаға барып келсем бола Нұреке, ма? өтініш, 30 секундтық ролик. Сүрейік, содан кейін жіберем. Все. Өтініш, кеттік, все. Операторы, все, заново, давайте, снимаем. Все по местам, на исходную позицию. Раз, два, три, мотор! Егер біреу басыңыздан қатты ұрса, одан басыңыз қатты ауырса, онда ойланбастан дискотекаға барыңыздар. Эй, махау, мастау, эй, зуби. Стоп! Джимми, бой, аха! Танцор диско. Қайдағы дискотека? Қайдағы дискотека? Білмеймін, көз алдында света музыка жарқ жұрқ етіп жатыр ма, біреу батыр ғой? Нұреке, бұл киностудия, бұл жерде светтер жарқ жұрқ етіп тұрады, өтініш. Болмайды бір сөз ғой, диспозиция релакс. Все, айрам. Бірақ тез әжетханаға барып келсем. Шыдаңызшы. Все, айрам. Бітірейік, болды, жіберем сосын. Все. Так, все, давайте. Давай. Серега, Андрей, снимаем, все, на исходную. Бәрі көш, ассистент, мотор! Егер біреу басыңыздан қатты ұрса, Так, одан басыңыз қатты ауырса, онда ойланбастан полицияға заявление жазыңыздар. стоп! Қайдағы полиция? Енді бір ұра бергенсің бар бе? Полицияға барып заявление жазу керек емес пе? Қайдағы полиция? Бұл жерде бұл сценарий бойынша ұрып жатыр. Сценарий бойынша. Біз ролик түсіріп жатырмыз. Диспозиция релакс, бас аурудың. Все, түсіндім. Ойбай, ішім, әжетханаға барып келейінші. Өтініш. Кішкене, Все, жіберем сосын. все, Өзім лично барып, бірге апарып, өзім шығарып салам. айрам. Так, все, давайте. Айрам. Басына. $500 үшін жампида. Так, давайте, біз сіздің басыңыздан ұрып жатырмыз, сізге оңай болсын деп, образға кірсін деп. Айрам. Так, давайте, операторы, басынан түсіреміз. Бір, екі, үш, мотор. Егер біреу басыңыздан қатты ұрса, одан басыңыз қатты ауырса, онда ойланбастан скорыйға звондаңыздар. Стоп. Құртпеттер, стопмен бірге. Сенің маған $500 керек па? $500 керек па? Маған, бас керек маған. Құртпеттер $500 мене. Кем ал болмайды бір дайындыққа бермей маған. Үйдім, әтсіз болмай қойып, құртпеттер әкет. Сонда түспейсіз ба? Түспеймен. Кетесіз ба? Кеттім мен. Ал біз сізге $5,000 береміз. Еркекше ма? Еркекше. Парукам ба? Панагам топ. Базар жоғы. Айлың бар ма? Ұрсай. Ұрамайды ойымда бе. Мен қалай ойнаймын? Кем болатта бонг едіп, мен қалай ойнаймын? Образға көрем айтырым ғой мені. Жөнді ба? $5,000 жерде жатыр ма? Ойнаяқты адам сияқты. Сен екесің ғой құртып атқан. Бақсы емес, ақша керек, ақша. Ұрмайсың ба жөнделеп? Ұрсай. Біреудің басы ғой, Иә. Жөнді ба бір бөлі? Так, вообще, сен... Ойбай, Так, кішкене шыдаң, все. Мынаның үстіне шық. $5,000 беріп жатырмыз. Мынау ойнамай жатыр екен ғой. Сен жөнделеп ұрамай жатсың, значит, ойнамай жатыр. Мынаның үстінен секіріп тұрып ұрасың енді. Оның бақылам ғой қазір. Ұрсай жүндеп ойнаяқты. Так, все, операторы снимаем. Жаңағы $5,000 беріп қойшы. На, роликті бітіреміз, сразу берем. Все, операторы снимаем. Диспозиция релакс, бас аурудың дәрісі. Енді қыз болай деп жатыр. Так, удар күшейін деп жатыр. Бір, екі, үш, мотор!
Жоқ, мен түсінбедім, сіз неге тұрсыз? Ұрды ма не? Ай, төбеден тарс ете қалды ғой! Өз ұра бергенсіңіз, ұрған ұрмағанды түсінбей қалды. Қой өзі. Так, в общем, былай қыламыз, Нұреке. Сіз төбеден ұрат, мен қолымды бұлғайым, музыкадан кейін, содан кейін сөйлей бересіз. Яңағы $5000 беріп қойшы. Берем, мына бітірейік, берем. Уже какой-то 30 секундтық роликті біз уже 1,5 сағат болып түсіріп атқаныңызға. Айрам, ей. Айрам деп мына жермен айран қыласыз, айран. Айрам дедім ғой, я профессионал. Давайте, екі орында отырып. Так, давай. Қаттырақ ұр. Қаттырақ ұр. Так, мен қолымды бұлғайым, одан кейін сөйлей беріңіз. Все, операторы снимаем. 1, 2, 3, мотор. Аппақ жапалақтар. Қар жабады түнгі. О, қош келдің қой жылы. Пшө. Так, мен түсінбедім. Қайдағы мә, қайдағы бішо. Қайдағы қой жылы, қайдағы жаңа жыл. Білмейм, мен көз алмаса өлеттір. Поқ едіп атылып, шампанскийлер аралас атылып атыр ма? Так, Нұреке, өтініш, бұл жарнамалық ролик. Біз бас аурудың дәрісін түсіріп атырмыз. Кішкене. Кіріңізші образға. Жетқана қаяқта барып келейінші. Шыдаңызшы, жіберем сосын. Лично өзім барып тосам. Шыдасаңызшы. Беріп қош жаңағы $5000 Бітірейік. Съемка бітсін, сразу қолма-қол санап. Айрам. Так, все, давайте. Давай. Операторы, снимаем. Дайынбайсыздар. Актер. Айрам. Кстати, маған сізді профессионал актер деп айтқан. Профессионал атак. Так, давайте. 1, 2, 3, мотор. Жер. Қонуға рұқсат бер. Мынаны действительно миы айналып қалды. Мен саған профессионал шақыр дедім, не мынау? Енді бұл малдың рөлін ойнаған ғой, қақтан білейін? Нұреке, сіз неменеге жатсыз? Енді өздерің ғой светті өшіріп қойған, жатып ұйықтап болайық дедік та енді. Кім өшірді светті? Барлық жер жарқырап тұр ғой. Ойнасаңызшы. Нақ мен онда көз алдымда қара өтіп кеткен Мен қайдан білейін, ойнасаңызшы. Бер жаңа дәрді қолыма сап тұрып ойнайын. Өлтірдіңдер ғой бастан бастырмадай. Бер жаңағы $5000 Бітіргеннен кейін берем. Ойбай, ішім. Кішкене ішіңші. Отыра салам маған. Так, Нұреке, пожалуйста. Өтініш. Отырыстап тұрып ойнайыншы. Өз-өзіңіз жиналыңыз. Образға кіріңіз. Так, операторы, у нас пленка осталась. Так, давайте, последний кадр, соңғы дубль. Келсіз ғой. Көке, бізде уже пленка қамай бара жатыр. Пленка таусылып жатыр, көке. Айрам. Так, давайте, все, айырсаңыз, давайте. $5000. Соңғы кадр. Болды. Шықса шықты, шықпаса мен сіз қазір вообще киностудияға вообще жолатпайын бұдан кейін. Айрам. Так, давайте, снимаем. 1, 2, 3, мотор. Егер біреу басыңыздан қатты ұрса, одан басыңыз қатты ауырса, онда ойланбастан диспиридет релаксты қолданып. Молодец! Мә көмектеседі. Стоп! Қайдағы түмә? Мынауский деп айтпайды. Кешірім сұрайым. Жаңа жапондықтар миымды ашып жіберді ғой, мен жапондықтардың тілін түсінбейсін. Но оказывается, адам іші қатып қалған кезде күші түсетін дәр екен да. Мен адам сияқты айттым ғой, басыма көмектеспедір. Әшім демей, құрып кетші дәріңмен де $5000 де. Кеттім мен әжетханаға, ойба! Енді соны басында айтпайсыздар ма? Өздерің миыңды ашып жібердіңдер ғой, су дедіңдер, жылқы дедіңдер. Жапондықтардың тілін білмеймін ғой мен. Шарарор деймін, мен түсінбей қалдым оны. Мына жарты сағаттан кейін келіп, мына үш аурудың дәрісін түсіріңдер. Сабақбет, саған айтам, Сабақбет. Табақбет, бері қара. Жегенен басқа ештеңе бетін табақтай болып. Жарты сағаттан кейін келіп дайын болсын. Жалмауыздар дежеде. Бұларға оңай, келетті жарты сағат. Ақша берсе болмайды. Қой. Деп айтамайым да, блин. Вообще, на киностудия емес. Мынау жындықана мынау. Жындықана болғанда негізі біздің студиянша адыраспандау керек болмайды мынау. Сізге бәрімізге оқытылу керек вообще. Көмектеспейді ол, адыраспандау керек. Так, давай, былай көп сөзді қысқарт. Мына бүгінгі жұмыс күні аяқталды. Так, ертең таң 6:30-нан бастап бүкіл жұмысшылардың бәрін жина.
Мен өзім лично тексерем. Жинағанда біз осы студияда тұрамыз ғой, шақа кетпейміз ғой. Так, көп сөйлей берме. В общем, ертең мынау дисперезиция релакс. Бас ауруын дәрсе, іші түзетінде ана байқұстан обал болды ше. Ой, одан емес, ана темірден обал болды. Оның басын қоя берші. Так, ладно, қоя берші ол. Ертең басқа актер тап. Ертең мына іші түзетіндерін түсіреміз. Сен қызық адамсың, негізі ойланбайсың, деймін сен, не? Қалай түсіреміз оны, қалай түсіреміз? Мақұл бүгін айтты, бас аурудың дәрісі де, дұрыс па? Біз ана темірмен ұрды, басы ауырды актердің, образға кіреді, ойнауға болады, түсіруге болады да? Ал іште немен ауыртамыз, ал? Сен ойландың ба сол жағын? Так, сен ертең үйден пышақ алып кел. Неге? Қарнына пышақ тығамыз. Мен тығайыншы, пожалуйста. Конечно, сен тыға, сен тыған ба? Тыған бір-екі рет тығып көргем ғой. Так, ертеңгі іш аурудың дәрісі бізде былай кетеді. Қалай? Пышақ тығып аламыз. Егер кездейсоқ біреу сізге пышақ тығып алса, одан ішіңіз қатты ауырса, онда ойланбастан дисперезиция релаксты қолданыңыз. Бәрі мынауски болады. Отбасымен бірге көрейік деп бітсінші. Мен сен қазір отбасымен осы бычытын шығарамын.